поздравить с праздником наступающим. Хорошо, что обработали, не ловили нарушителей. Самое главное. Спасибо. Все. Жанат жүргізушілерден тек 8-ші наурыз мерекесінде ғана гүл алады. 11 жыл жол полиция қызметінде жүрген Жанатты қалада білмейтін адам жоқ. Тіпті халық арасында погон таққан келіншектің өткірлігіне қарап Зена деген лақабат берген. Батыр қызды кейбіреулер жол апатынан қайтыс болды деп те әңгіме еткен. Жұмыс бабында олардың қызық оқиғалары өте көп. Мысалы, бір көлік тұрағын тоқтатып, үлкен бір кісі отыр екен, құжаттарын сұраған кезде мен маған қарап шошып, аға не болды, сізге көмек керек па, әлі өз-өзіңізді ауырып тұрсыз ба деп сұраған кезде, ол кісі шошынып, менің қолымнан ұстап, мен бай қызым ау, кеше бір жерде садақада отқанда, сені КамАЗ қағып кетті деп айтып еді, о дүниеге кетіп қалды, соған ол да күліп, солай не істеген, сондай оқиғалар болған. Жалпы жүргізушілермен жұмыс жасауда психолог болу керек дейді Жанат. Әсіресе, таңертең жұмысқа асыққан уақытта адам ашушан келеді. Дегенмен заңның құзыретінен шықпай оларды түсінуге тырысамыз дейді. Ал әйелдер мен ер адамдар арасында кімдер жол ережесін көп бұзады деген сұраққа Жанат былай жауап берді. Ер адамға қарағанда әйел адам сақтанып айдайды көлікті. Қыстың суығында, жаздың аптап ыстығында далада жұмыс жасауды талап ететін бұл мамандықта әйел адамдар көп кездесе бермейді. Дегенмен аға лейтенантқа қарап мамандықтың әйел ер екендігіне қарамайтынына көз жеткізді. Сөз соңында жолдағы тәртіпті қадағалайтын келіншек 8-ші наурыз мерекесімен құттықтады. Бүкіл қыз-келіншектерді, аналарымызды, әжелерімізді келе жатқан әйелдер күндерімен құттықтаймын. Бақытты болсын бәрі. Анау жолда жүрген қыз-келіншектер, көлік жүргізушісі жол ережесін сақтасын. Алиса Манова, Қанат Тасмағамбетов, Арайлы таң.